50 жылдан артық тарихы бар Қазақ мемлекеттік циркі жаңа бағдарлама дайындап жатыр. Келер аптада көпке есігін ашатын мекемеге арна тілшілері арнайы барып, сахна сыртындағы өмірмен танысып қайтқан еді. Манеждегі бір күнді әріптесім Мадина Оқаш жеткізсін. Цирк сахналық өнер. Ол ептілік пен күштілік. Ол үлкен қауіп. Бел омыртқам мен құлап, 3 ай, 6 ай тұра алмай қалған кезім болды. Аяқта гипспен. Мұнда көрермен біле бермейтін қызық көп. Бірнеше жануарлардың бәрі манеждің артында, закулисьемде дейді, сол жерде қақтығысып қалатын жағдайлар бар. Соның бәрін реттеп отыру оңай емес. Ия, мұнда ештеңе оңай емес. Мың бұралған гимнасттар, елді ептілігімен баурайтын шабандоздар мен сайқымазақтар. Көпті тәнті тетін қойылымдарда біз нені білмейміз. Ел алдында 5 минут өнер көрсету үшін кемі 6-7 ай жаттығу жасалады. Жарақат алған жағдайда дайындық жылға созылып кетуі мүмкін. Әрі әр әдісті мұқият игеру аса маңызды. Әйтпегенде жазым болу қаупі бар. Дәл қазір гимнаст мына 10 метр биіктікте түрлі трюктерін жасап қайталап жатыр. Енді қауіпті екенін аса үлкен жауапкершілікті қажет ететінін түсініп тұрмыз. Міне өзі де келе жатыр екен. Сәлеметсіз бе? Аха. Ең қиын деген трюкіңіз қайсы? Осы трюк ең ауыр трюк, заворот дейді. Передний, алдыға және артқа жасайтын. Одан кейін мына мойынға жасайтын да крутка, мойынға айналуға айналамыз. Ол өте қауіпті, себебі мына жерде тек қана мойның ұстап тұрады да, мойныңмен ұстайсың, түсіріп қоясың да. Манежде бір адам өнер көрсетеді. Ал оған жағдай жасайтын бірнеше маман бар. Гимнасттың өмір қауіпсіздігі тікелей солардың мойнында. Цирктің көркі жануарлар. Мамандар бәрінен де аюға айтқаныңды тыңдату өте қиын дейді. Бір қонжыққа бір әдісті үйрету үшін күніне 3 сағаттан 1 жыл бойы дайындалу қажет. Ал көп алдында өнер көрсетуге ең алғаш жылқылар бейімделіпті. Циркке барып біз де шабандоздардың дайындығына куә болдық. Жалпы әр қойылымға тыңғылықты түрде дайындық жүреді. Біз қазір екінші құрамның жұмысымен танысып тұрмыз. Негізінен бапкер қатал екен, бізге сахнаға қарай жақындамауды қатал түрде ескертіп бұйырды. Осы тұста айта кеткім келіп тұр, мынау секілді арқандардың әрқайсысына кемінде 3 адамнан тұрады екен. Өйткені бұлар әрбір жаттығуда үлкен рөл атқарады. Қазір әртіспен сұхбаттасудың реті келіп тұр. Аға, сәлеметсіз бе? Атыңыз әдемі екен? Иә, атым. Атым аты Идальго. Айтқаныңызды тыңдай ма атыңыз? Иә, тыңдайды. Тыңдамаса өзінің жазалары бар. Жоқ, ешқандай жаза жоқ. Тыңдатып үйретеміз, өйткені сәбіз береміз, қант береміз, сөйтіп ақырындап үйретіп бастаймыз. Өйткені жаңалықтар көп қазір бізде. Бір нөмірді манежге шығару үшін 1,5 жыл уақыт керек. Қазірдің өзі біз көрген дайындықта әр минут санаулы. Бәрі кезекпен, көрермен біле бермейтін жылдамдықта жасалады. Көрерменнің көзіне түспейтін көп бізде факторлар бар. Ол мына сахнаның артында көп бізде қайнап жатқан жұмыс бар. Манеж бөлімінің еңбегі өте зор. Ол бізде униформистер деп аталады. Осы бір реквизиттерді алып шығу, уақытымен кіргізу, алмастыру сол жігіттердің еңбегі өте орасан зор. 200-ден аса маман жұмыс істейтін өнер ордасының бір күнімен таныстық. Түсінгеніміз, түйгеніміз, цирк өнері қайталауды, қате жіберуді кешірмейді. Мұнда дубль болмайды. Бұл өнер сонысымен құнды. Қауіп-қатері таңғалдыруымен ерекше. Мадина Оқас, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.